إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى غاسان سنة خصمخ تمدخ تربوسن فيغمانز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم غا سنة سنة صلوات تربوسن الله تعالى ومر مزن صونا شين وصدن دي ولو مزدى صون قدم دير مزدى كلمة توحيد ايتب منا ومر دين الله رازب الغان حال مزدى وتو مزدى يتن قيمة فيغمار محمد صلى الله عليه وسلم نغالدندا Allah Teala'nın altında cüzümü şarık bulup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin süyükte ümmeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin altında turuğumuzda Allah Teala barışımıza nasip etsin. Elhamdülillah, bana sizler ve bizler Mevlüt ayında, Rabiul Evvel ayında keremet bir sabahtarda oturmuz. Allah Teala'ya maktalar olsun, bizlerden jüreklerimizge Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e degen mahabbat berip сонымен бірге Алла субхана ва тааланың шариғатын үйренетін, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның өмірін үйренетін бір момын мұсылмандардан қылған Алла тағалаға сансыз сансыз мақтау мадақтар болсын иншалла. Біз өмір баян жайында бастаған тұғымыз иншалла осы айда, иншалла сол осы айды толығымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға арнаймыз дедік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның өмір баянын мейлінше қысқа және де әдемі ретінде жеткізуге әрекет жасаймыз иншалла. Өткен сабағымызды біз қайда келдік? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның Хадиша анамызға үйленгендігі жайында келдік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам Меккеде қазір. Меккедегі кезең алғашқы әлі пайғамбарлық келген жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның 25 жасындағы кезі. Хадиша анамыздың керуенін сол Шам өлкелеріне алып барып пайдамен қайтқаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның аманатшыл, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның шыншыл, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның өте сенімді екендігін көрген Хадиша анамыз не істейді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға өзі не қылады? Сол мені өзіңнің жаңағыдай жұбайлығыңа ал деп өзі ұсыныс тастайды. Осылайша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам бұл ұсынысты қабыл етеді. Бұл кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның жасы қаншада дедік? 25-те дедік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам 25 жастағы жігіт, ал Хадиша анамыздың жасы бұл кезде қаншада болған? 40-та болған. Бірақ дегенмен тағы да бір айтып кететін нәрсе бар. Хадиша анамыздың жасы 40-та болғаныменен бұл Құрайыштың ішіндегі ең абыройы өте беделі өте жоғары болған отбасыдан болады. Және сонымен бірге сұлулық жағынан да тектілік жағынан да сонымен бірге әдеп ақлақ жағынан да мінез құлық жағынан да өте көркем кісі болады Хадиша анамыз. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам бұл жаңағы бұл оқиғадан алдын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам алдын басқа көптеген адамдар ол кісіні өзінің жұбайы қылуына не жасап келеді, сөз салып келеді. Бірақ ол кісінің ешқайсысына Хадиша анамыз не бермейді, разылығын бермейді. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламды көріп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның бүкіл ер жігіттің бойында болуы керек болған бүкіл сипаттарды ол кісінің бойынан көргеннен кейін, және сонымен бірге тек қана ер жігіттің бойында ғана емес, ер жігіттің бойында болатын сипаттардан бөлек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның бойынан өте керемет өзге бір дүниелерді көреді Хадиша анамыз. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға өзі не салады? Көкесі арқылы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам мені алсын, Мұхаммед саллаллаху алейхи салам Мұхаммед маған үйленсін деп не қылады? Өзі бастайды. Осылайша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам жасы 25-те, Хадиша анамыздың жасы 40-та болған күйінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам не қылады? Хадиша анамызға үйленеді. Бір керемет бір керемет жері Хадиша анамыз 40-та болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам 25-те, бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам өмірінің соңына шейін мәселен басқа да жұбайларға үйленді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның 7 перзенті болса, міне сол 7 перзентінің 6-ауының бәрі кімнен ғана болған? Хадиша анамыздан болған. 6 перзенті тек қана кімнен болады? Хадиша анамыздан болады. Яғни 40 жасында тұрмысқа шыққаннан кейін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға өте не 6 перзент. Кім деген?
Kasım degin, ya odan keyin janaday Abdullah degin, sosun bölük Ummu Rukayya, Ummu Kulsum, Fatima, Zeynep sındı perzentlerini yığıp beredi, dünyaya alıp kep beredi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e. Sol ışında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilesiler Ayşe anamız, Hadişe anamız kayıtsız bolğandan keyin sözdün söz çıkıp sözlerinin arasında kayıtsız bolğan Hadişe anamızdan Ayşe anamız kızganıp oturadı. Tıpta bir yerlerinde aytadı o ya bir sözde Peygamber Ayşe anamızdan gelgen hadislerde ne dedi? Men Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de mınau tırı turgan jubaylarının hiç kaysından kızganbayım dedi. Bu jubaylarından kızganbayım dedi. Bırak men Hadişe'ni men dedi kaytıs olup ketken kimden kızganam dedi? Hadişe'den kızganam dedi. Nige deseniz ütkeni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hadişe anamız kaytıs olup ketkenden keyin de ol kişini her daim esine alıp oturadı. Hadişe. Tipte üyünde mesela bir kurbanlık şalatın bolsa, bir koyma, mal şalatın bolsa, sol maldın kibir bölük yetterin sol Hadişe'nin tuğan tuğskandarına jiberip oturadı. Hadişe'nin araласқан Hadişe'nin әпкесіңілдеріне, Hadişe'nin tuğan tuğskandarına, мынау Hadişe'nin tuğan tuğskandarına деп алып беріп жіберіп отырады да. Осы ісін көрген Айша анамыз жаңадай Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды Хадиша анамыздан қатты қызғанып кетіп, ол кезде Хадиша анамыз жоқ өмірде, қызғанып кетіп, не қыл дейді, сол үлкен бір кемпірден басқа өмірде әйел жоқтай деген сияқты сөздерді айтады. Сол Хадиша сияқты үлкен бір кемпірден басқа өмірде әйел жоқ па сонда деген сияқты сөз айтқан кезде, Хадиша Пайғамбар саллаллаху алейхи салам Айша анамызға не дейді? Ей Айша, бұл әлемде бүкіл менен бас тартқан кезде маған ең алғаш İman келтірген, маған ең алғаш қолдау көрсеткен, ya, иман келтірген, қолдау көрсеткен, малымен, жанымен, абыройымен, бүкіл жан тәнімен маған қызмет қылып, Алла разылығы үшін мені қолдап қуаттаған және бүкіл перзенттерімді мен маған бүкіл перзенттерім дүниеге келтірген ол Хадишаға олай сөз сөйлемеңдер дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмірінде Хадиша анамыздың орны өте бөлек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмірінде Хадиша анамыздың орны өте бөлек. Өйткені ол кісі пайғамбар келместен алдын да ол кісінің пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның бойынан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның болашақта бір ұлы адам болатындығын сезген. Және сонымен бірге пайғамбар келместен алдын да әйел адам күйеуіне исламда қалай итағат қыла алатын болса сол дәрежеде көркем Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға итағат қыла алған қызметін жасай алған. Дәл сол сияқты Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға пайғамбарлық келгеннен кейін де бұл кісі өзінің бүкіл мал дүниесін, бүкіл мал жанын, бүкіл нәрсесін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның не қылады? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның аяғының астына төгіп берген жалпы айтқанда. Яғни Хадиша анамыздың Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмірінде және ислам өмірінде дейік, ислам әлемінде момындардың, мұсылмандардың әлеміндегі Пайғамбар Хадиша анамыздың орны өте ерекше. Өте ерекше. Тіпті бірнеше заман бойы, бірнеше уақыт бойы исламның бір санаулы ғана тіректерінің бірі болған. Бізде мәселен мешіт соғамыз, медресе соғамыз, бір жақсы амалдар жасаған кезде үлкен-үлкен дәулетті бай кісілерден барып бізге бір спонсировать ет деп жаңағыдай демеушілік жаса деп барамыз ғой. Хадиша анамыз сынды кісілер, Абу Бакр радиаллаху анху сынды кісілер, Усман ибн Аффан радиаллаху анху сынды кісілер, Абдурахман ибн Ауф сынды кісілер, бұл кісілер исламның спонсорлары болған былай айтқан кезде. Бүкіл ислам дінінің несі болған? Жаңағы демеушілері болып отырған. Міне соның бірі кім? Хадиша анамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға тұрмысқа шығады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ол кезде 25 жасында болады, ал Хадиша анамыздың жасы қаншада болады? 40-та болады. Осылайша Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға пайғамбар болсам үйленіп өмірі ар жаққа қарай не қыла береді? Жалғаса береді. Қазір жасы 25-те, пайғамбарлық 40-та келетін болса, арада қанша жыл бар әлі? Әрі 15 жыл бар. Міне сол уақыттардың арасында, сол уақыттардың арасында мынау Кағба дейміз. Біз қазір мәселен біз мынау Арафат Travel-ның несімен отырмыз ғой, мәселен, каналында отырмыз. Жалпы айтқанда осы жігіттер Арафа Travel-ды жүргізіп жатқан жігіттер адамдарды мәселен Алла разылығы үшін оның үстіне бір кішкене нәпақаларын табу үшін осы неге алып барып келіп жүр. Мәселен Умраға қажылыққа алып барып келіп жүр. Міне сол Умраға қажылыққа барғанымызда ең басты мақсатымыз не? Сол Кағбаға барып сол Кағбаны тауаф ету, Умра қажылығы жасау. Міне Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам заманында әлі пайғамбарлық келместен бұрын Кағбаның дуалдары, яғни Кағбаның жаңағындай қабырғалары неғып қалады, кішкене әлсіреп қалады. Неге? Өйткені білесіздер ол таулы аймақ,
İnşallah barşamız barovumuzu nasip etsin. Can jağın qarasaңız öңшөйүн can jağının bәрі таулы аймақ. Таулы аймақта ал Кағба ортада орналасқан. Жан жағының бәрі тау ортада орналасқан. Егер де жаңбыр қатты жауатын болса, жаңбыр қатты жауатын болса, жан жақтан аққан судың бәрі қай жерге жиналады? Кағбаның жан жағына жиналады. Міне сол Кағба пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға пайғамбарлық келуден азғантай уақыт алдым. Сол жаңбыр қатты жауының себебінен сол Кағбаның дуалдары не қылады? Қабырғалары әлсіреп, ол қирауға шақталады. Сол кезде сол Меккенің басшылары, Құрайштың басшыларын бәрі жиналып, міне осыны Кағбаны қайтадан құру, қайтадан жаңарту несін жобасын ұйымдастырады. Қайтадан Кағбаның тастарын бәрін алып, орнына қайтадан Кағбаның тастарын қайтадан не қыла бастайды? Құра бастайды. Кағбаның бүкіл жан-жағында қабырғасының бәрін құрып болған кезде, барлығы қай жерге келеді? Сол Кағбаның алдындағы қара таста қоюға келеді. Ана осы жерде бір кішкентай ғана айтып кететін нәрсе, енді бір апамыз жаңа Кағбаға барған ғой, Умра қажылығын жасап атса, жаңағыдай күнге кешке таман келеміз, күнге кешке таман отырып әңгімелесеміз, бүгін не істедіңіз, не қойдыңыз, не жаңалықтар болды десек, ана апала екі апамыз бір-бірінің қолынан ұстап алған мәз екеуі. Не болды десе, біз дейді, бүгін бар қара тасты сүйіп келдік дейді да. Алла алла, сіздер жастар үлкен, біреуінің жасы 70-тен асып кеткен, біреуінің жасы 70-ке таяп қалған, 68-69-ға жетіп қалған жасы. Екі апа бір-бірімен күніге жаңа неге қарай кетеді? Умраға жаңағыдай Кағбаға қарай кетеді, күніге келеді, айтады, не дейді? Мен қара тасты сүйдім дейді. Біз нерде жастар отырмыз, аңтаңбыз. Апа, қалай сүйдіңіз ол қара тасты? Өйткені білесіздер, Кағбаның жанында қара тасты сүйудің қандай қиын екендігін сол жерге барған адамдар ғана сезіне алады. Тығыз адамдар топ болып атқан кезде ананың арасынан барып қара тасты сүйіп алу деген нәрсе ол өте қиынның қиыны. Ана ападан сұраймыз, апа қалай? Біз деген беймарал бардық, айналып-айналып, жай айналып барамыз, жақындаймыз, қолымен ұстадық, сүйдік, біраз ұстап тұрдық, тағы да сүйдік дейді ғой жаңағы. Аң-таң қалдық, сүйдіп, кейін ападан сұрадық, апа, қаратас деп нені айтып жаттыңыз дейміз ғой? Қаратас деп нені айтып жатырсыз десек, сөйтсек, ол кісілер қаратас деп кәдімгі Кағбаны айтып жатыр екен да. Кағбаның сыртын қара матамен орап қояды ғой. Иә, қара матамен сыртын қоршап қойған. Сыртында қара оның несі бар, киімі бар. Соны қаратас деп ойлайды екен да ол кісілер. Сөйтіп бара дегенде білесіздер, анау шынымен есік Кағбаның есігінің жанында не тұрады? Қаратас тұрады. Міне сол қаратасты сүю өте қиын, және есіктің алдына бару өте қиын. Ал оның арғы жақтары, ондай бір қатты Кағбаға жетіп бару қиын емес. Оны кез келген адам барып, жетіп барып, не қылға береді? Ұстай береді. Ана апалар күндіге соны барып ұстап жүр екен ғой. Кейін біз айтамыз, апа, ол қаратас емес, ол әшейін Кағба, қаратас деген мына жерде деп, кейін қаратасты көрсеттік. Апам біреуі 70-те, біреуі 60-тан асып қалған, 70-ке таяп қалған, енді оларда ұйқы кетті сонда. Ұйқы кетті, не де армандары не? Мен бүгін қаратасты сүйуім керек дейді ғой ана кісілер енді. Алла алла, апа, сіздердің жастарыңыз үлкен, оны сүймей ақ қойыңыздар, қой беріңіздер, ол сүю негізі фарыз емес, уәжіп жоқ дейді. Мен дейді, сонша километрден келдім ба, мен қаратасты сүймей кетпейім дейді ғой енді ана жерде. Алла алла, енді не істейміз? Ана апалардың жаңада несін көріп, енді ол қаратасты сүю үшін, мәселен, 3-4 бала жиналып алады, 3-4 бала жиналып алып, бір-бірін қолынан ұстап алып, итерісіп, бір тастың өзіне жетіп бару үшін бір сағат, бір жарым сағат адам көп кезде. Біз дәл сол жылы барған жылымыз, адамның тығыз болған, 3-4 миллион болған кезінде барып қалғанбыз да сол жерде ше. Адамдар деген көп анда. Бірақ ана апаларым не деп жатыр? Жоқ дейді, бізді сүйдіріп келдіңдер дейді. Бопты дедік, сөйтіп алдыма бір жігітті ертіп алдым, кеттік бауырым, апарамызда мына апалар не қылып қайтамыз? Сүйдіріп қайтамыз. Сөйттік та ана апаны екі жағынан ұстап алдық, екі апаны ал, кеттік қаратастың алдына, ал, былай тұрмыз. Біраз уақыт өтіп кетті, адам деген сығылыс, ауа жетпей кетеді. Әйтеуір қаратастың алдына жетіп барайын дедік қой, жетіп барғанымыз сол. Бірінші апа сүйіп алып тағыны, екінші апа сүйе алмай қалады ана жерде. Субханалла, енді аналар қайтып, екеуі де кетті ғой, біреуі сүйіп кетті, біреуі сүйе алмай кетті. Сүйіп кеткен мәз, ойбай, жаңағыдай тұры бір жәннатқа жеткен адам сияқты, субханалла. Негізінде қуаныш нәрсе ғой енді, қара тасты сүйе алу деген, о-хо, ол жерде. Айтады ғой, өмірде бір ғана жұмыс бар дейді де, бір ғана жұмыс бар. Бір адам ол жұмысты істеп жатқанда, әлемде ешкім ол жұмысты істемейді дейді. Ол не? Қара тасты сүйіп тұру.
Ömürde bir gana jumus var. Bükül elimde bir gana, bir vaqtta bir adam istey alat. Odan başka hiç kim onu istey almaydı? İstey almaydı. Niye ol? Karatas süyüptür. Ütkeni karatası tek bırak basiyat. Bırak basiyat, canlı süyü alat. Ana birinci apamız süydü, ikinci apamız süyü almay kaldı koy. Al endi bağanağı canlı arman arman ba. Men nege süyü almaydın deyip jılaydı bana apam endi. O Allah, apa onu süyü. Farz emes, onu süyü, vacib emes. Jok, men nege süyü almadım, men süyüm gerek. Sodan kinden apa jılap atır endi. Kişkentay bala siyak jılap atır da. Apa jılamağız, vayımdamağız. Bugün tünde baramız. Bugün tünde barıngızgı saat 3 yarımda men kelim. 3 yarımda kelim sizde aparam deyim bana jerde. Сүйтем дағыны мақыл дейді, жаңа үш жарымға шейін ұйқы жоқ ол кісіде. Ұйқы жоқ, гостиницада дайындалған жылап жатыр. Мен неге сүйе алмадым, менің күнәм көп па, не мені Құдай қабылдамады ма, менің қажылығым қабыл емес па, ұмырап. Енді деген жылап жатыр пора-пора шығып. Есік тақылдатам, тақылдатар тақылдатпас апа шығып келеді ғой. Дайынмын, кеттік барамыз ба. Ау, кеттік одан кейін қаратастың жанына. Жаңағы бағанағы апаның екіншісін алып, екіншісі қалды, енді Екі жігіт апаның екі жағынан ұстап алдық. Енді апа деп отқан бұл өзімнің апам, өзімнің жаңа туған жаңағыдай анам ғой жалпы айтқанда. Сол кісі енді екі жағынан ұстап алдық. Жаңында менің жолдас балам бар, мына жағына мен бар. Ең анан түнде 3:30-да барсақ бір кішкене жеңіл болатын шығар десек, қайтаға 3:30-ның уақытында күн салқын екендігін пайдаланып адамдардың бәрі барады екен ғой мына жерге. Күн салқын 3:30-да. Күндіз ыстық болады ғой. Адамдардың бәрі барады да мына жерге ше. Сүйтіп жаңағы үйтіп бүйтіп жүріп Кағбаның жанына жетіп бардық. Кағбаның жанына жетіп барып, жағалап баратық, қаратастың алдына жетіп келдік. Апа қаратастың алдында тұр, алдында 2-3 бас тұр, 2-3 бас кесті. Апа былай тұрып қалды Кағбаның алдында. Мына Кағба қаратас болса осылайынан тұрып қалды тағыны. Жаңа сүйін десе жете алмайды ғой. Ал сонда арқасынан басынан ұстарды. Ал апа бисмилла сүйіңіз деп жаңа басынан итеріп қаратастың ішіне қарай кіргізіп сүйіп алды. Ал шықты да тағы да жылайды ғой. Альхамдулилла Құдайға шүкір деп ше. Айтайын деген нәрсем бұл оқиғадан не? Көп адамдар сол қаратас десе жаңағы бүкіл Кағбаның сыртындағы қара матамен қоршап қойған нәрсені ойлайды екен. Жоқ, қаратас деген соның бұрышында есіктің жанында тұрған Хажарул Асуат дейді. Міне соны айтады. Енді мына оқиғалар келген кезде есіме түсіп кетті ғой, субханалла. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам солайынан жаңағы пайғамбарлық келместен алдын сол Кағбаның құрылысын қайтадан жаңартатын болды. Сүйте деген Кағбаның жан жағын бәрін алып тастап, тастарын жаңадан қойып тағыны, жаңағы енді адамдар Құрайыштың ішіндегі топта енді үлкен біліңіздер, Кағбаның құрылысына қатысу деген ол кез келген адам қатыса бере алмайды. Кағбаның құрылысына қатысу, Кағбаның жан жағында мейлі ол Кағбаны жуып жүру, Кағбаны тазалау, оған әтір себу, оның жан жағына нәрселерді кетіру деген ол кез келген адам істемейді оны. Таңдаулы адамдарды қояды, солар ғана істейді да оныншы. Бұл жерде де Меккенің Құрайыштың өте үлкен беделді өте үлкен жаңағыдай басшы дегендерінің барлығы құрылысқа қатысты. Сөйтті дағы кезек неге келді? Кезек қаратасты қоюға келді. Ал қаратасты кім қояды? Қаратасты кім қояды? Сол кезде анау бір-бірімен ана жерде не істеп қалды, таласып қалды. Өйткені қаратасты қою деген өте абыройлы ғой өзі. Кағба ол сол қаратас үшін тұрған дүние ғой жалпы айтқанда. Анау жаңағыдай қаратасты кім қояды дегенде анау арасынан не қылды? Талас кетті. Сол кезде өздерінің арасында не қылды? Өздерінің арасында бұлай таласа бермейік, кеңдер, міне осы жаңағыдай мына есіктен Кағбаның, яғни Әл-Харамның есігінен ең бірінші кім кіріп келсе, соған не қыламыз дейді? Соған тасты қойдыртамыз дейді. Бопты да барлығы келіседі, барлығы қарап отқан кезде кім кіріп келеді? Иә, біздің пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам кіріп келеді ғой жаңа. Сол кісі кіріп келген кезде қараңыздар, біріншіден пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кіріп келгендігін көріп, жаңағы бағанағы таласып отқан адамдардың барлығы жүректері жайына түседі. Альхамдулилла дейді да олардың барлығы ше. Неге? Өйткені олардың бәрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әлі пайғамбарлық келген жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды ең дана адам деп білген. Әйтпесем жас жігіт, әлі 30-ға да таямаған жас жігіт. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ақылдылығын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның адамгершілігін, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бойындағы адамилық сипаттарынан сол жердегі адамдардың барлығы, басшыларының барлығы ол кісіні істейтін болған, ол кісіні құрметтейтін болған. Жаңағы Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның кіріп келгендігін көреді тағына,
барлыгы разы болуп болду койса осы Мухаммед коёт дейди. Сүйдөт аган пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи саламга не кылады? Мени сол кара тасты коюуга уруксат береди. Энди пайгамбарыбыз ойлоп атсызбы? Пайгамбарыбыз сизге кара тасты коюуга уруксат берди. Казыр пайгамбарыбыз барат да кара тасты алат алып барып коясылат. Жок. Субханалла. Болашак пайгамбардын истейтин тирлигин караңыз. Болашак пайгамбардын оюн караңыз. Али пайгамбарлык келген жок. Болашак пайгамбардын оюн караңыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам өзүнүн үстүндөгү жаңалы шапан, яны кийимин чечип алат тагыны, кара тасты кол менен алып, сол кийимин үстүнө коюп, ар бир руудан бир-бир адам, бир-бир башчыны алып келип, келиңдер, ар кайсын жан жактарынан устаңдар деп, сүйтүп жаңа кара тасты койгон кийимдин матаны менен баарын көтөрүп алып барып, Кабанын алдына апарат. Бәрі алып барып атыр да оны. Сөйтіп алып барып, пайғамбарсың өзі алып, қолымен қара тасты Кағбаның бұрышына не қылады? Кағбаның бұрышына қояды. Болашақ пайғамбар, әлі пайғамбарлық келген жоқ, бірақ оның ақылдылығы, оның даналығы, оның сондай бір болашақты ойлайтындығы, қауымның арасында ұрыс жанжалдың алдын алу деген сияқты мәселелердің бәрін жетігімен ойлаған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам осылайша пайғамбарлық келуден азғантай уақыт алдын Кағбаның құрылысында осындай бір өте үлкен бір жұмыс не қылады? Жұмыс атқарады. Бәрі разы, Кағба құрылды иншалла. Одан кейінгі уақыттары пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның міне сол 25 пен 40-тың арасындағы кезеңдерде болып жатқан оқиғалар. Бұл уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам білесіздер, әкесі оған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға еш нәрсені мирас қылып қалдырған жоқ, ешқандай мал дүниесі жоқ, ешқандай бір жаңадай, яғни өмір сүруіне керек болған әке шешесінің мал дүние қалған жоқ ол кісіге. Бәлкім ол кісі қарапайым жұмысты қарапайым адамдардың жұмыстарымен айналысқан, мал шаруашылығымен айналысқан, адамдарға жәрдем беріп, ол ақша жинаған, сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам жаңадай Хадиша анамызға үйленгеннен кейін Хадиша анамыздың мал дүниесімен тижарат, сауда саттық жасаған. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның өмірі қарапайым, қарапайым өмірден ешқандай несі жоқ, ешқандай айырмашылығы жоқ. Осылайша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам пайғамбарлық болуға, пайғамбарлық келгенге дейін осылайша не істейді? Өмір сүре бастайды. Ал Хадиша анамызға үйленгеннен кейін болса, ең көп жұмыстарының бірі міне сол Хадишаның қолындағы мал дүниесімен сол мал дүниені дамытады, сауда саттық жасайды, саудагерлермен, яғни білесіздер Мекке кезінен Ибрахим алейхиссалам мен Исмаил алейхиссаламның кезінен бері жан жақтан саудагерлер келіп сауда жасайтын орын болғаннан кейін Алла субханаһу ва тааля сондай бір мекен қылғаннан кейін міне сол сауда саттықпен айналысады. Сауда саттық демекші бірде тағы да осындай бір әңгіме шығады ғой субханалла. Умраға баратырмыз, бір атам мен апам умраға кетіп жатыр. Қолдарында багаж жоқ да ана кісілердің. Мен айттым кейін, не ата апа багаждарыңыз жоқ па? Балам, біз умраға кетіп жатырмыз, біз багаж алмаймыз деді. Біз тек қана құлшылық қылуға ғана кетіп жатырмыз. Ол жақтан ештеңе керек емес, бүкіл нәрсеміз бар, жеткілікті Құдайға шүкір деді. Сосын мен айттым, ата апа, бұл сөздеріңіз кішкене өзгереді ау, кейін багаж алсаңыз да жақсы болады ау дедім да жаңағы. Сөйтіп ана жаққа барып алдық. Барып алғаннан кейін енді жан жаққа апалардың барлығы екі-үшеу болып алып ана жаққа қарай кетеді, мына жаққа қарай кетеді ғой енді жалпы. Өйткені Алла субхана ва тағала Құранның өзінде міне сол умра мен қажылық мәрәсімдерін, яғни умра мен қажылық ғибадат ішіндегі мәнәсиктерін орындап болғаннан кейін, ішіндегі амалдарын орындап болғаннан кейін сауда саттық жасаудың ешқандай оқасылығы жоқ екендігін Құрандағы өзі айтады Алла тағала. Яғни умраға барған адам сауда саттық жасаса, онда тұрған ешқандай не жоқ, ешқандай әуестік жоқ. Бастысы умра ғибадатының міндеттерін орындап алу керек болады. Жаңағы атам мен апам отыр ғой, енді қолдарында багаждары жоқ, сумкалары жоқ, сумкасыз барған біз ештеңке алмаймыз деп. Бір күн кетті, екі күн кетті, үшінші күні қарасам атам мен апам үлкен екі багаж сүйреп келатыр ғой. Алла алла, ата апа, өткенде ғана багаж керек емес деп жатқаныңыз несі қайда қалды десем, балам енді болмайды екен ғой, осы қызық болмайды екен ғой деп багаж алып сауда саттық жасап жатыр ана жерде. Машалла, бала шағаларына, немерелеріне, туған туысқандарына ананы да алып жатыр, мынаны да алып жатыр. Ақырында жаңағы 30 килограмм, 23 килограмм, енді әр самолет компания әртүрлі береді ғой, анау багаждары толып, жаңағыдай амал жоқ, жаңағы сол жердегі не деп отқан
паспортунда уоткан кисилерге барып, мына кисилер каржылыктан келип атыр деп айтыйор амалдап, сол жерде гиддер аналарды өткүзүп жиберүүнүн несин жасайт? Амалдарын жасайт да. Бул да бир кызык дүйнө. Субханалла, бул да бир Аллах Тагаланын халал кылган бир кызык дүйнөсү. Дәл сол секилде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да пайгамбарлык келүүдөн алдын сол ниеси менен сауда саттыгы менен не кылды? Өмүр сүрүп жасады. Жана сонун менен бирге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын саганы сауда саттыктагы бирге сауда саттык жасайтын киши мына жерде Хадиша анамыздын жардамчысы Ас-Сайб ибни Аби Сайб деген не болгон? Бир киши болгон, сонун менен бирге сауда саттыгын жасайтын болгон. Жаксы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбарлык келүүдөн алдыңгы каумунун ичиндеги дарежеси. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга али пайгамбарлык келген жок, э? Азыр али пайгамбарлык келген жок. Мени сол пайгамбарлык келүүдөн алдында ул кисинин каумунун арасындагы дарежеси өтө беделдүү болгон. Багана Кагбаны куруп жаткан кезде, кара тасты оган алып койдурууга уруксат берүүлөрүнүн өзү ул кисинин пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын каумунун ичиндеги кандай бедели бар экендигин билдирет. Яны беделди адам болмаса оган уруксат бере бермейт. Олар оган уруксат берүүнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын каумунун арасындагы беделдилиги. Ал кезинде каумунун арасында беделдилик не менен болду? Шынайы беделдилик болду да. Шынайы не болду? Шынайы онун дарежеси болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мүнөз кулугу жагынан да пайгамбарсыз санын каумунун ичиндеги эң жакшы мүнөз кулуктун ээси болгон. Типти ол кисилер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам не деп атайтын болгон? Әл-әмин деп атайтын болған, өте сенімді, өте жаңағыдай аманатқа қиянат жасамайтын, сөзінде әрдайым шыншыл, ешкімге зиян бермейтін, әл-мұруа деген оның кісінің несі болған, сипаты болған, яғни жетім жесірлерге қамқор болатын, қолы қысқаларға жәрдем беретін, жолда қалғандарға үй беретін, тамақ беретін, өте көркем не болған, көркем кісі болған. Дәл сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарлық келуден алдын ислам келіп харам болған нәрселердің ешқайсысына жоламаған. Мәселен, зына қылу деген сияқты нәрсе, өтірік айту деген сияқты нәрсе, арақ шарап ішу деген нәрсе, рибамен айналысу деген сияқты нәрсе, не болмаса бұттарға сыйыну, құдайдан басқа нәрсеге атап мал сою деген сияқты шариғат келіп харам қылған нәрселердің ешқайсысын пайғамбарлық келуден алдында ол кісі не істемеген? Олай жасамаған. Өмірінде ешқашан жаңағыдай бұттарға сыйынбаған, өмірінде ешқашан жаман істерді істемеген адамдардың арасында қойшы сол Мұхаммедті дейтіндей дәрежедегі ешқандай не болмаған, ешқандай бір дәрежесі болмаған. Бәлкім пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қауымның ішіндегі ең абзал жандарынан болған. Алла субхана тағала бұл кісіні бұлай қылуының өзі де не үшін? Болашақта бір өте бір үлкен жұмысты оған сеніп тапсыру. Яғни болашақта бір өте үлкен жұмыс ол кісіге не қылынады? Тапсырылатын болғаннан кейін Алла субхана тағала осындай бір жаман нәрселерден ол кісі неғып отырған, сақтап отырған. Тіпті білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кішкентай кезінде жаңағындай қой бағып жүрген кезде не қылады? Ауылда болып жатқан кейбір тойларға барғысы келген кезде бара алмастан неғып қалады? Бара алмастан жолда жатып ұйықтап қалған кездері болған. Яғни харам болатын, дұрыс емес болатын, жаман болатын адамдардың абыройын төгетін нәрселерді өмірінде ол кісі не қылмаған? Қараңыз, пайғамбарлық келместен алдында ол кісі не қылмаған? Ол нәрселерді істемеген екен. Және сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның пайғамбарлық келместен алдын оның пайғамбарлығына ишарат қылатын нәрселер болған ба? Иә, болған. Оның бірі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаңағыдай білесіздер, сүт анасының аты кім еді? Халима анамыз, иә? Міне сол Халима анамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды алып өзінің үйіне барған кезінде Халима анамыздың үйіндегі болған берекет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Халима анамыздың үйінде жүрген кезіндегі жаңағыдай Халима анамыздың үйіндегі болған берекелер, Халима анамыздың үйіндегі болатын жақсылықтар, Халима анамыздың бұрын соңды көрмеген бір өте бір үлкен таңғаларлық дүниелері бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның кішкентай кезіндегі ол кісінің болашақта бір ұлы тұлға болатындығын білдірген. Тіпті кейбір тарих кітаптарында өте көптеген, яғни тарих кітаптарында өте көптеген әңгімелер бар да бұл жөнінде. Мәселен, ауылдағы кішкентай балдардың арасынан кім Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламмен бірге ойнағандығын сол балдардың бойындағы бір иістен біледі дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тұла бойынан әдемі әтірдің иісі шығып отыратын болған. Мәселен, адам кішкене терлесе үстінен бір түрлі жағымсыз иіс шығады ғой. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламда ондай иіс болмаған. Бәлкім ол кісінің денесінен шығатын нәрсе ол не болатын болған? Ол әтірдің иісі болатын болған.
Şemail kitaplarında, Şemail degen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanı jayında tek gana sol kişinin minez kulku, jiruvi, turuvi, ömür sürüvi degen sıyakta attı yeңбектерде tipti mınandай оқиғалар келтіріледі. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir жерде жатып жатқан кезде терлейді ғой денесінен. Денесінен тер шыққан кезде міне сол терін барып, яғни мәселен мына жерден терлеп жатыр, осы жерден ағып жатқан терін барып сахабалар бір ыдыстарға барып неғып алатын болған? Күйіп алатын болған. Өйткені ол тер миск сияқты тәтті іс болатын болған ол кісіден. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тұла бойынан сондай. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның жүзінен білесіздер, айдың ау ай жарық болып тұрған 13, 14, 15 күнгі жарық болып тұратын нұр бар ғой. Міне сондай нұр шашып тұратын болған. Тіпті кейбір жаңа тәпсір кітаптарында мәселен Халима анамыздың үйіндегі шығып тұратын нұрды айтады. Мәселен Халима анамыздың, Әмина анамыздың пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жатқан үйден не шығып отыратын болған? Ол нұрлар шығып отыратын болған. Бұл секілді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның басқа адамдардан ерекшеліктері өте көп. Бірақ дегенмен солардың кейбіреулерін айтатын болсақ, оның не? Халима анамыздың үйіндегі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның баруымен болған берекет. Және сонымен бірге білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам сапарға, Шамға сапар шекті ғой. Шамға сапар шеккен кезде анау Шамда Шамға жетіп бармастан бұрын бір жаңағыдай христиан дінінің өкілі ол кісінің анау келе жатқан қауымның ішінде бір ұлы тұлға бар екендігін қайдан білді? Иә, аспаннан тұрған бір бұлттан білді, иә. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жүрген жерінде жоғарысында пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламдан күннен қорғап тұратын не жүретін болған? Кішкене ғана бір бұлт жүретін болған. Бұл пайғамбарлық келуден алдыңғы болған оқиғалар. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның төбесінде жаңағыдай кішкене ғана не бұлт жүретін болған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның жоғарысында. Және сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам пайғамбарлық келуден алдыңғы оның болашақта бір ұлы адам болуына тағы бір дәлел ретінде, мәселен, Халима анамыздың үйінде жүрген кезінде қандай оқиға болды? Халима анамыздың үйінде жүрген кезде шаққу содыр болды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның көкірегін жарып, яғни екі періште келіп көкірегін жарып, оның жаңағыдай жүрегінен шайтанның несібесін алып тастады мәселен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның. Тіпті кейбір сахабалар міне сол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның көкірегінде мынау көкірегінде міне сол жарылғанның кішкене бір ізінің бар екендігі жайында не қылады? Риуаяттар келтіріледі. Және тағы да сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям пайғамбарлық келуден алдыңғы тағы да бір нелері пайғамбар болатындығының белгілерінің бірі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жолда кетіп жатқан кезінде тастар, ағаштар тұрып ол кісіге сәлем беретін болған. Өзіңіз ойлаңыз, жолда кетіп жатқан кезіңізде тастар, ағаш, бұл пайғамбарлық келуден алдын тастар, ағаштар ол кісіге не істейтін болған? Сәлем беретін болған. Қараңыз, ол кісінің бүкіл тұла бойындағы жинаған мінез құлқы. Анау Ар-Расулул Муаллим деген бір керемет бір еңбек бар. Ар-Расулул Муаллим деген керемет еңбек бар. Міне сол еңбекте Абу Фатах Абул Гудда, Шейх Абул Фатах Абул Гудда айтады, пайғамбар Мухаммед бір оқиғаны келтіреді, яғни бір ғұламаның сөзін келтіреді. Пайғамбар Мухаммед саллаллаһу алейхи ва саламның пайғамбарлығына ол кісінің бойындағы мінез құлық пен ол кісінің шәкірттерінің бойындағы мінез құлықтарын көрудің өзі жеткілікті дейді. Ешқандай моғжиза көрсетпей ақ қойсын ол кісі. Яғни айдың жарылуы бар, қолдарының арасынан сулардың, оның бәрін алып тастағанда тек қана пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның бойына, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның мінез құлқына көрген адам және ол кісінің қол астында өткен шәкірттері бар ғой, Абу Бәкір, Омар, Осман, Али сынды, сол шәкірттерге қараған адам бұл кісінің пайғамбар екендігін біледі дейді. Өйткені неге? Өйткені сондай дәрежеде тәрбиелей алды дейді ол кісілерді. Ол кісілер пайғамбарымызға жолығудан алдын қандай етті ағыны, пайғамбарға жолыққаннан кейін қандай болды. Және де тарихшылар айтады, пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламның басқа, яғни өмірде адамдардың өмірін өзгерткен адамдар көп болды ғой. Азғантай уақыттың ішінде 23 жыл уақыттың ішінде қанша-қанша өзгерістерді енгізіп, қанша-қанша адамдардың 180 градусқа қарай өзгеруіне себеп болған адам, бұндай адам өмірде басқа не дейді? Басқа ондай адам жоқ дейді. Жалпы айтқан кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның пайғамбар екендігіне, пайғамбар болатындығына пайғамбарлық келуден алдында осындай бір көріністер не болып отырған? Дәлел болып отырған.
Biz nege bul jerge toxtadıq? Ütkeni Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'a paygamber kelüvine hazır 3 yıl kaldı. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem paygamberlik kelüvine hazır 3 yıl kaldı. Sonda o kişinin jasy neçte boladı? 37'ye tayağan şaqtar. Min osı 37'ye tayağanğa şeyinki ömiri osılaynan öttü. Tuğuldu, jaŋalıp üylendi, bala şağalı boldu, adamlardın arasında abroyu jinaldı. 33'ke 37'ye kelgenge deyin min osınday ömirde ne kıldı? Ömür sürüp oturdu. 37'ye kelgenge deyin bükül adamlar 40'a kelgenge deyin dey salayıqşı. 40'a deyin, yani paygambarlık kelgenge deyin bükül adamlar ol kisinden eşkanday bir minus şağın tappadı. Dürüst emes şağın tappadı. Barlıq jağınan qoğamnın en alğaşqı nesi boldı? En alğaşqı orındarında turdu. Adamlar maqtan tutatın en alğaşqı nelerden boldı? Orındardan boldı. 37 jas. Paygambarlıkka 3 yıl kaldı. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem osu 37 jasına jetkeninde, yani 3 yıl aldın, bul kisinin ömüründe bir ne payda bolat? Bir özgörüs payda boldı. Özgeşe özgörüs nege? Ütkeni kavumnın jamanşılıkka bet burgandığın körüp, kavumnın haram, yani dürüst emes, adamiylik sipattardan uzaktap bara jatkandığın körüp, bul kisi adamdardın içinden bölünüp ketude özine unatatın bir halge yendi. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ara arasında adamların işinin, adamların jasap jatkan jumıstarı, adamların bir-birlerinin kanın tögüp jatkandığı, bir-birlerinin urluk, zorluk, zombuluk jasap jatkandıktarı, riba bar onun içinde, zina bar onun içinde, arak şarap bar onun içinde, osunday jamanşılıktardı. Yani bir kişkentay gana bolmasın nersege bir-birmen aykaylasıp, eki kavim bir-birin öltürgenge şeyin baratındığı, adamların buttarga sığınıp ketuleri, jäne kibir araptardın taypalarının özlerinin kızların tiridey alıp barıp kömüp tastauları, ol sekilde nerselerdi körüp, jüregi, sonday bir jüreginen bir kıynalıp, Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ara arasında kayda karay ketip kalatın edi, özü bölük bir jerge barıp, adam atası bolgan İbrahim aleyhisselamning dәуірінен beri келе жатқан ғибадаттармен айналысатын bir күйге geçti. 3 yıl aldın, vahiy geliyordun 3 yıl aldın. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meni осылайша хира деген үңгірге, ya? Қайтауда ол хира үңгірі? Ya, Нұр тауында. Нұр тауындағы хира деген үңгірге барып, мені сол үңгірде Аллах тағалаға жалбарынып, дұға қылып, яғни атасы İbrahim aleyhisselam мен İsmail aleyhisselamнан қалған Hanif діні болған, яғни бабаз дінілері, яғни пайғамбарлардың діні болған Hanif дінінде өзіне лайықты дұға тілек жасап, Құдайға жалбарынып отыратын бір не қылды, күй кешті. Бұл пайғамбарлық келуден қанша уақыт алдым болды? 3 жыл алдым. Міне 3 жыл бойында осылайынан Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адамдардың ішіне барып өмір сүреді, қиналып кеткен кезде, жаны қиналған кезде сол Нұр тауына барып, Хира үңгіріне барып Аллаға дұға қылатын, адамдардың ісі жайында ойлайтын, қалай істесем болады, не істесек адамдар жақсарады, не істесек бұл қоғамды өзгертеміз деген мәселелермен былай айтқан кезде Алламен жеке қалып отыратын. Осылайша 3 жыл өтеді. 3 жыл өткеннен кейін жасы неште? Жасы 40 жасқа келген кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға не келе бастайды? Уахи келе бастайды. Иншалла, келесі сабағымызды міне сол уахи келгеннен иншалла жалғастырамыз. Алла субхана тааля баршамыздың ақырымызды хайырлы қылсын. Негізі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмір баяны деген өте керемет дүние. Тіпті мынау умраға баруға ниетті жандар бар ғой. Умраға баруға ниетті жандарға бір өте үлкен бір кеңесім. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өмірін оқыңыз. Пайғамбар сасам өмірін оқсаңыз, ертең умраға барасыз ғой. Умраға барған кезіңізде мына жерде мынандай болған ғой. Мына жерде мынандай болған ғой деп соны бір соның ішінде жүрген сияқты боласыз ше. Валлахи. Умраға жалпы дайындалу керек. Барудан алдын не істеу керек? Дайындалу керек. Ғибадат жағынан да, тарихи мағлұмат жағынан да. Мәселен, бір кісілерді көресіз, умраға барады. Ана кітап кейбіреулер кітаптарын алып алады. Так, мына жерде бүйтіп айтқан, мына жерде қандай оқиға болған? Хандаққа қарай қашан барамыз? Жаңағы мынау Хира үңгіріне қашан барамыз? Сәуір тауы қай жерде? Ол қалай отырған? Пайғамбарымыздың үйі қай жерде болған? Зәмзәм қай жерден шыққан? Мекке жаңағы Кағба қалай болған? Кезінде қалай болған? Ал Мәдинаға барған кезде Ухуд тауы қайда? Жаңағыдай хандақ қай жерде соғылған деген сияқты. Яғни умраға барудан алдын осы нәрселерді дайындалып алсаңыз, ертең умраға барған кезде көріп, мына жерде мынау болған, мына жерде мынау. Валлахи, бұл сіздің умрадан алып келетін
жаңындай Кудай тагаламның беретін сыйлығының ішіндегі ең абзал сыйлықтардың бірі болады. Ең абзал сыйлықтардың бірі болады. Баршамызға Алла Субхана Тағаланың қалауымен сол Умраға баруымызды, қажылыққа баруымызды, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жүрген жерінде жүруімізді, пайғамбарымыздың басқан іздерін кейбір ғұламалар бите деген Мәдинада жүрген кезінде, Мәдинада жүрген кезінде, Меккеде жүрген кезінде жалаң аяқ жүреді деген. Мен енді ешкімді барып жалаң аяқ жүріңіздер демеймін, бірақ одан сұралынады, неге жалаң аяқ жүресіз десе, ол айтады, мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның басқан ізін аяқ киіммен басқым келмейді дейді екен. Кейбір кісілер енді өздерінің бір іштихаттары, пайғамбарымызға деген махаббаттары шығар шіркін. Бірақ дегенмен енді ол жерден қанша құрылыста жүріп кетті, асфальт төселіп кетті дейміз ғой, бірақ сонда да оның бір несі, сонда да бір оның бір арманы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Мүмкін ғой сіздің аяғыңызда именно пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның аяғының ізіне сай келіп қалуы. Аллах тағала баршамызды умраларға барып, қажылықтарға барып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаңағыдай бір жүрген жерлерінде жүруімізді иншалла Алла баршамызға нәсіп етсін. Және мынау Арафа Travel компаниясы анау қазір бір акция шығарып жатыр екен, жаңағы 1000 долларға умраға барып келу деген сияқты нәрсе. Қарап тұрсаң өмірде бүкіл нәрсе альхамдулиллах әйтеуір өз орнымен жүріп баратыр ғой. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жүрген жеріне бір барып қайту деген нәрсе айтады ғой, умраға бармаған, қажылыққа бармағанға ол бір арман дейді. Мына жерде сол кейбір апаларымыз іштеп отыр ғой, кейбір апаларымыз жаңа барып келген. Ал барып келгендерге қанша арман? Ол мың арман дейді да. Өткенде бір бауырым хабарласады, менің анам тағы да барғысы келіп жатыр деп. Баршамызды тағы да баруымыз нәсіп етсін. Субханака аллаһумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфируха ва атубу илайк. Ассаламу алейкум. Иншалла келесі сабағымыз енді жұма күні кешке таман болады. Біздің сабағымыз сейсенбі күні сағат 9-да и тағы да жұма күні сағат 9-да болады. Бұл ай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның дүниеге келген айы болғандықтан біз осы сабақтарымыздың бәрін сол кісіге арнаймыз. Міне біз пайғамбарымызды дүниеге келтірдік. 2 күннен бері пайғамбарлық келгенге шейінгі уақыттағы оқиғаларды бір сыпыра айтып шықтық. Иншалла ендігі сабақ 40 жаста пайғамбарлық келгеннен басталады. Алла ақырымызды қайырлы қылсын. Ертең пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның алдында тұрып пайғамбарымыздың қолынан баршамыздың су ішуімізді Алла нәсіп етсін. Субханака аллаһумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфируха ва атубу илайк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.